Кейскімді қоса білек соңық деген бүгінгі мереке, бүгінгі корпоратив Науырызбай әкімшіне қарасты осы өзерің ортағыздың отырсы болғандықтан құрмет ағайындар малды тапынға бақтыр отынды шапынға жатыр деген бүгін тек қана Науырызбай ауданның азаматтары мен азаматшыларының сөзін қолдаймыз. Енді өмірге келдің бе, барыңды ұмытпа, қауым деп ендің бе, арыңды ұмытпа, серіктеп сенің бе, жарыңды ұмытпа, шырқаған сен әсем бірі әнді ұмытпа деп әнге кезек берем. Ортамызда біздің әділ Омар Марат Омаровтың деген ағасы екен қамаздар, өз алдында орны бар, әділ Омаровқа ән кезек береді. Седину замечая, эти боли слова, о, погибли тебя защищая, так ликуй и вершись, крупных звуков весеннего гимна, я люблю тебя жить, и надеюсь твоей я люблю тебя жизнь, и надеюсь, что ты взаимна. Құрметті әділаға, мынау халықтың сондай рухын көтеріңіз. Вы подняли дух наших гостей. Поэтому, дорогие друзья, когда я был в гастрольной системе в Ташкенте, мне там известные народ попросили ашулю. А что такое ашулю, мне непонятно было. Потом хош просят, опять непонятно. Потом ко мне подходит переводчик и говорит, от вас просят узбекские песни. Конечно, моя добра никуда не пригодилась, мне пришлось пародировать их народный инструмент руба, называется. И прежде чем объявить следующий номер, я хочу вот самое исполнить этот узбекскую песню. Чарамда ялдраткан сунчамала яр-яр юрайымды есенкраткан ярчамала яр-яр яр икан угасман юлызлар яр-яр юрайымды дечемді чоқызлар яр-яр огромное спасибо. Итак, на сцене узбекский танец с хорезинским стилем. Встречайте, Абай Гаухар! Так, ваши аплодисменты, дорогие друзья. Шапалак! Thank you.
Ақтай Гаухар. Қазақ халқы қанатсызды қазынам деп өнегін өрісінде тапқан. Дәрежесін емес, дәстүріне бағынын халық. Ұлынарға, қызынарға деген, намысын найзаға өткенін қылышқа дарқандығын даласымен өшеген. Ізетлігі келінен татылын абысынан тапқан. Абысынан тапқан әрбір жолаушының жарқырап келіп, қолына алып кел. Ендеше ол жолаушымыз жасы үлкен кішіге қарамаған, қарды бол, жасты бол, қадірлі сол тірінде қалар бір күн алтын бас қазылған көрінді деген дастархан басында үлкен де кішіге отырмыз. Сол үшін де сонау алыс жолдан жақын жүрекпен құлақ лебі атылап шыққан сәлеммен, жақсы тілегімен, шын ниетімен, жүрегімен келіп отырған біздің қазақтың бір ерке қызы бар. Ол өздеріңіз біздің мақтанышымыз, Хабар телеарнасының журналисті, бүгінгі кешіміздің құрметті қонағы Дана Нұржігіт келіп отыр. Қадірлі ағалар, апалар, Наурызбай ауданының ардагерлері, ардақты азаматтары. Жаңа жылдық бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Наурызбай әкімдігі біз үшін бөтен емес, біздің отбасымыз үшін. Өйткені анамыз зейнеткерлікке шыққалы бері осы Наурызбай ауданының үлкен шығармашылық жұмымен мамамның өмірі тікелей байланысты. Екінші өмірі басталды деуге болады. Сізге қарап отырып, жаңағы би мен әнге қарап отырып, адам жасыл ұлғайғаннан қорықпау керек екен деген тұжырым жасап отырмын өзім. Расында да зейнеткерліктен кейінде өмір бар екен. Зейнеткердің өзінің өмірінің үлкен қуаныштары, кішігірім мерекелері бар екен. Жалпы Мұхтар Шахановтың айтатын сөзі бар ғой. Үлкен адам бол қалу үшін ғаламда үлкен арман керек екен адамға дейді. Расында да арман деген адамдан бітпейді ғой. Бірдем дүние, бір нәрсесі орындалып жатса, бірдеңең жетпей тұрған сияқты болады. Сол жетпейтін дүниені қуалап, біз өмір бақи дәл сол үмітпен өмір сүреміз. Сондықтан сол үміттің өлмеуі, үміттің жалғасуы осы зейнеткерліктен кейін көрген қуаныш шығар. Ол баланың күлкісі, ол немеренің еркелігі, ол шөберенің алдыңа келіп еңбектегені. Және осындай өзіңнің ортаңды табу. Өйткені адам жалғыз болып келеді, өмірге жалғыз болып кетеді. Бірақ біз өзіміздің кім екенімізді білуіміз үшін өзіміздің ортамызды табуымыз керек. Әсіресе бұл зейнеткерлікке шыққанда өте маңызды дүние. Сондықтан мен анамның өзінің шығармашылық ортасын тауып, өзінің опера театрында жүзеге асыра алмай кеткен дүниелерін сіздердің орталарыңызға келіп, өнерін ортаға салып жатқанына мен өте қуаныштымын. Бізде бір күні қартаямыз. Күнде арнада жүре бермейміз. Күнде осындай кімсің данамын демейміз. Бір күні бізде қартаямыз. Балаларымыз өсіп келе жатыр. Сондықтан сіздердің қастарыңызға келіп, осы өмірдің бір дәмін татып көрейікші деп бізде бүгін сығалап тұрмыз есіктен. Сондықтан тағы бір қуаныш айтатынымыз. Бүгін біздің анамыздың туған күні. Жыл сайын біз осы 29-шы желтоқсанда мамаммен сөзге келіп қаламыз. Өйткені анамыз 29-шы желтоқсан 50-ші жылдың соңы. Мамам өзі 51-мін деп. Жыл сайын қырылысып жатамыз, сонда арасы бір ақ жыл. Мен сен биыл 68-ді толтырып жатсын десем, жоқ, мен әлі 67 демін дейді. Баяғыда сөз жарыстыратын едік осыған байланысты. Қазір біз жеңілдік. Қыздың жасын сұрама, қыздың жасы 18 қысқасы. Ол 2018-ші жыл болсын, 2019-ші жыл болсын. Ол нәзік жанның бойында болу керекті қасиет. Кеше ғана менің хабарымда Иран ғайып болып кеткен осы өлеңнің авторы «Қыздың жасы 18» деген Татьяна Бурмистрова айтып жүр ғой осы тамаша әнді. Сондықтан мама, жыл сайынғы келетін 18-іңіз құтты болсын. Мен сізге бір ғана нәрсе тілеймін, денсаулық, қалғанның бәрі орындалды-ау деймін. Құдайға шүкір, үш баламен жалғыз қалғанда да бақыт жоғалып баған аналардың бірісің.
жерге қаратпайтын бала болып бізде өстік. Ағарым енді алға шықпасақты қарай артта қалғанымыз жоқ. Не істесек те енді өзімізде бала өсіріп отырмыз ғой. Мен мысалы кішкентай әліміме айтам, бір тәртібінен, басқа жерінен бір кемшін тұстарын айтып жатса, мен өзім жерге қарап қалам. Сонда балама келіп айтам, мен жерге қарап қалдым қой балам деген кезде. Мама, мен сен жерге қараттым ба дейді. Сол ең бастысы, қызыңның қызартпағаны, ұлыңның ұялтпағаны ғой. Сонда мама, туған күніңіз құтты болсын. Ортаңызда осылай күліп, ойнап, жасарып жүре беріңіз. Құтты болсын. Успех везде во всем, успех в патриотическом воспитании, подросшее поколение. Сол сияқты сіздер нағыз қазақ патриоттарсыздар. Патриоттарыңыз жалғаса берсін. Біздің ағамыз мәдениет аға бір ауыз. Рахмет. Мына жаңа біраз секретімізді ашып тастады. Оны қайдан біледі? Бір ойымыз. Ал енді жаңа айналайын. Сен қазақтың бір ғару әдемі қызының бірісің. Сені телевизорден, анау дүрізден дүнием әр уақытта бір жақсылық береді халыққа. Қуат беретін сияқты. Осы анау отырған кейіпкердің жақсы қасиеттерін айту тауып аласың. Соның бәрін айтасың. Соның барлығын халыққа жеткізесің. Сол себептен біз сені әр уақытта бағалаймыз, құрметтейміз. Бүгін мына біздің ауданымызға келіп қалған екенсің. Енді жалпы үлкенді де ұлыны да барлығына жақсы сөз тауып халыққа соның жақсы қасиеттерін беріп жүрген бір адал адамсың. Сол себептен де біз сені бағалай отыра, сен біздің жаңағы президентіміздің айтқандай нағыз патриот, халыққа жаңағы берілген адамсың. Соны ескере отыра, қанша адамның, қанша академиктің, қанша жазушылардың барлығына жаңағы жақсылық жасап, соның біреуі мына елдің көзінше сенің кеудеңе бір орден медаль таққан жоқ екен. Не енді де жатқан екен. Сол кезде де біз мына кең келет дегеннен кейін ойланып, мынау біздің әлде ерекше құрметпенен жаңағы қарайтын есептелген осындай міне отан патриоты дегенді кеудемізге тауға рұқсат етті.